Күйзеліс қазір барша халықтың арасындағы бар ішкі жайки. Осы күйзелістен арылудың түрлі жолдары бар. Солардың бірі сазбалшықпен жұмыс жасау. Сазбалшықпен жұмыс жасау мида тынықтырып қабілеттерін арттыра түседі. Сазбалшықпен әртүрлі бұйымдар жасауға болады. Және ол бұйымдардың қыр-сырын бүгінгі бағдарламада айтатын боламыз. Эфирде Z-Trend бағдарламасы, біз бастаймыз. Кеуде тұста сақтай, көктем күткен құстай көздерім, көзіңді сағынды. Сені сүйген күннің нұры, мен ұнатқан қырдың гүлі, жүзің нұрлы. Қазіргі таңда қыш өнері қарқынды дамып келе жатыр десем де болады. Біздің орталыққа келетін қонақтардың да саны қарасағым десем де болады. Жалпы сұраныс бар. Бірінші бізге аппарат қажет, және сазбалшық, және су керек. Осы үш маңызды дүниесі. Бізде құмыра жасау негізі 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең бізде сазбалшықты дайындап аламыз. Сазбалшықты дайындау үшін біз мұржу арқылы қолымызбен жұмсартып аламыз. Екінші кезең бізде центровка деп аталады. Бұл кезең өте маңызды кезеңдердің бірі. Оны бірінші құмыраның түзу немесе қисық шығуына тікелей қатысы бар кезең. Үшінші кезең бізде ол құмыраның биіктігімен жұмыс жасаймыз. Биіктігін екі қолымызбен астыдан үстіге көтеру арқылы биік қылып құмыраның барынша биіктігін шығарамыз. Төртінші кезең бізде ол құмыраның формасын шығарамыз. Формасын шығару үшін құмыраны бірінші қолымызды салып ортасына дейін құмыраның қарыншасын іздеп аламыз. Ол өздеріңізге байланысты болады. Қандай формада қаласаңыздар, өздеріңіз қалағандай құмыра шығады. Бесінші кезең ол сыртындағы дайын болған құмыраның ылғалын тегістеп сүртіп аламыз. Ол құмыраның сыртын теп-тегіс қылып тұрады. Бізде құмыраның бағасы әртүрлі пакеттер бар. Ең төменгі бағада 3000-нан 20000-ға дейінгі көлемде болады. Құмыра жасауды үйренгісі келетіндердің қатары көбеюде. Бірақ көп адам құмыра жасалуының процесін және оның пайдасын білмей жатады. Шында құмыра жасаудың денсаулыққа қандай пайдасы бар? Бізде біріншіден арт терапиясы, моторикасы, саусақтарға пайдалы, ойлау қабілетке адамның шынықтырады, жүйке жүйесін демалдырады. Біздің орталығымызға келіп, көптеген адамдар демалып, көңілді болып қайтады. Бізде 20 минуттай уақыт алады құмыра жасау, яғни 5 кезеңнен тұрады. Сазбалшықты суда көп уақыт елесек, ол уже құртылып кетуі мүмкін, сол себепті 20 минуттай уақыт алады. Ол әрине енді адамның ынтасына байланысты деп ойлаймын. Құмыра жасайтын адам бір айдың көлемінде ынтасына байланысты, қызығушылығы бар болса, тез-ақ үйреніп кетеді бір айдың көлемінде. Сені сүйген күннің нұры, мен ұнатқан қырдың гүлі. Сазбалшықты шыр айналдырып отырған шеберді көрсеңіз, қызығушылық танытатыныңыз анық. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, дәл қазір мен өз қолыммен құмыра жасап көрдім. Бұндай керемет дүниені 20 минут уақытты артқа тастап таныстым. Ал ендеше біз осымен бағдарламаны тәмамдаймыз. Сіздермен бірге болғанмен Тахмина Тәліпжан, сізбен бірге трендте болыңыз.